Дәл осыған ұқсас жағдай Оралда да болып отыр. Онда кәріздік сорғы стансасында жұмыс жасап жатқан екі жұмысшы жан тапсырған. Олар Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарасты шахтада құбырларды тазартпақ болыпты. Алдын ала болжам бойынша жұмысшылар газ иісіне тұншыққан болуы мүмкін. Шахтаның тереңдігі 7 метрге жуық. Мекеме басшысының айтуынша олар қауіпсіздік ережелерімен алдын ала танысқан. Тәжірибелері де мол. Қазір арнайы құрылған жедел топ өкілдері оқиғаның себеп салдарын анықтауға кірісті. Қаза болғандардың бірі шебер болып жұмыс істеген, ол 1967 жыл туған, екіншісі 41 жастағы жөндеуші слесар. Қазір қаза болғандардың бірінің денесі шығарылды, екіншісі іздестіріліп жатыр. Оларға көмекке ұмтылған үшінші жұмысшы аман. Қалада 35 кәріздік сорғы стансасы бар, олардың барлығы да жұмыс істеп тұр. Бүгін қала әкімімен бірге марқұмдардың үйіне барып болған жағдайды баяндаймыз.